Бүгін Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев Астанаға есеп беруге келсе, барар жерім қалмады деген ақтөбелік кәсіпкер президентке бейнеүндеу жариялады. Құны 200 миллион теңге тұратын балабақшаны 5 жылға сенімгерлік басқару алған тұрғын мемлекеттік шенділер жұмыс істетпей отыр деп шағымдануда. Кәсіпкер қалалық сес басшысы қысым көрсетіп, әкімшілік соттың төрағасы балағаттады деп отыр. Өзің шешіп көр, шеше алмасаң, ертен саат онда кел, күнде барып жүрген сотымыз ғой дейді. Кәсіпкердің тыңдатып отырғаны қайта-қайта тексеріс жүргізіп, артынша сотқа сүйреді деген қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы басшысының аудио жазбасы екен. Сөзінше балабақшаға жоспарсыз тексеруге келе беретін тазалық мамандары заңсыз хаттамалар толтырып, кәсіпкерді сотқа берген. Ал артынан мекеменің басшысы мен істі қараған әкімшілік соттың төрағасы өздері мәселені шешіп береміз деп келіспекші болыпты. Утигалиев Мырзаның мен қызық айтып отырмын, менің үстімнен хаттама толтырып жіберіп, өзі кабинетіне шақырып алып, алттан кейін осы жағдайдан қалай шығуға болатынын айтып, ертең сағат 10-да сол адым сот жаққа келіңіз, сол жерде мен сізге көмектесемін. Боқтық сөздер айтқан ол маған Қалмұханбетов аман келді. Қазір кәсіпкерді телефон арқылы балағаттады деген білдей әкімшілік сот төрағасының үстінен шағым түскен. Алайда облыстық соттың баспасөз қызметі үстінен қызметтік тексеріс жүріп жатқан төраға қызметтік демалысқа шығып кеткенін айтып отыр. Ал кәсіпкердің шағымына қандай да бір түсініктеме беруден бас тартқан қалалық сестің басшысы болса, өз кабинетінде журналистерден тығылып қашып жүр. Жала жауап тұр, ойыншы ол, араз бересін. Мен не ал деп айтып тұрамын. Қалай сізге жала жауап тұр ол кісі? Ну, енді өзі біледі ғой, я же не могу ей. Қысымшылық көрсеттіңіз бе жауап? Мен қандай қысымшылық көрсете аламын, өзің айтшы. Оның бәрін уже госслужбаға шақырды, полиция шақырды, немізді берді объяснительіміз. Оны там разберутся. Барлық құзырлы орындарға шағымданған кәсіпкер мемлекеттік қызметкерлердің ісі толықтай тексерілсе екен деп отыр. Өйткені соттың заңсыз шығарды деген шешімі күшіне енсе, балабақша 15 күнге жабылып, 500 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеу керек екен. Жоғарыдан араша сұраған кәсіпкердің ендігі үміті президентте. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.